құрметті білім алушылар, бүгінгі тақырыбымыз дәрістің тақырыбы жасыл экономика және оның бағыттары деп аталады. Біз бұған дейін бірнеше тұрақты даму бағдарламасы бойынша бірнеше тақырыптардың басын талдадық, бірнеше тақырыптарды қарастырдық. Оның ішіндегі маңызды тақырыптардың бірі осы жасыл экономика. Жасыл экономика бірнеше біз жасыл экономиканы талдамас бұрын мынадай: жасыл экономика дегеніміз не, оның табиғатқа қандай пайдасы бар деген сұрақтарға және жасыл технологияның салдарын бірнеше қарастыратын боламыз. Жасыл экономика табиғат ресурстарын, яғни қорларын ұтымды пайдалану және оларды сақтау, қалпына келтіруді қамти алған жағдайда қоғамның тұрақты әлеуметтік экономикалық дамуына бағытталады. Жасыл экономика дегеніміз бұл не? Қоршаған ортаны қорғауға арналған Біріккен Ұлттар бағдарламасы мынадай анықтама береді жасыл экономикаға. Жасыл экономика бұл қоршаған ортаға 11 арналған қатерлер мен оның жұтаңдануын төмендете отырып, адамдардың әл ауқатын көтеріп, әлеуметтік әділеттілікті қамтамасыз ететін экономика дейді. Ең қарапайым түсінік бойынша жасыл экономика көміртекті қосындылардың төмен шығарылуы, қорларды тиімді пайдаланатын және бүкіл қоғам талаптарына сай экономика деуге болады. Жасыл экономикада көміртек шығарылымы мен ластауларды азайтатын, энергия мен қорларды пайдалану тиімділігін арттыратын және биологиялық алуан түрлілік пен экожүйелік қызметтерді жоғалтудың алдын алатын мемлекеттік және жеке меншік инвестициялар арқылы қамтамасыз етеді. Бұл инвестицияларды мақсатты мемлекеттік шығындар, саяси саладағы реформалар мен өзгерістерді басқару арқылы катализдеу мен қолдау қажет. Мұндай даму жолы табиғат капиталын маңызды экономикалық актив және қоғам әл ауқатының көзі, әсіресе кіріс пен қорғаныш көзі, табиғатқа тәуелді тұрғындардың кедей бөлігі үшін сақтап, көбейтіп, қажет болған жағдайда оны қайта қалпына келтіріп отыру қажет. Енді инклюзивті жасыл экономика, жасыл экономика моделінің әрі қарайғы дамуы болып табылады. Инклюзив деген сөз ағылшынның сөзінен алғанда, ағылшын тілінен аударғанда өзіне қосу дегенді білдіреді. Және соңғы кездері Біріккен Ұлттар ұйымының бұл идеяны қолдап алға жылжытып отыр, осы инклюзивті деген идеяны. Біріккен Ұлттар ұйымының бас ассамблеясында 2015 жылы инклюзивті жасыл экономика көшбасшылар үшін түйіндемені жариялады ЮНЕП. Онда бірігіп пайдалану, циклдылық, серіктестік, ынтымақтастық, тұрақтылық, мүмкіндіктер және өзара тәуелділік деген ұғымдарға баса назар аударылған. Енді экономиканың өзі, иә, көптеген жасыл экономика дегеннің өзі үнемдеу, тиімді шешімдер қабылдау дегенді білдіреді ғой. Мына экономикада, жасыл экономикада мына экономика және қалдықтарды өңдеу деген үлкен циклы бар. Бұнда біздер ресурсты үнемдейтін тауарлар мен қызметтерді өндіреміз. Одан кейін өнімдерді ұзақ мерзімде пайдалану деген цикл бар. Ол қайтымды өнімдерді қайта пайдалану, өнімдерді екінші рет қайта пайдалану, одан материал алып, содан кейін барып жаңағы міне осы қалдықтарды қауіпсіз жою мен сақтау деген осы қалдықты пайдалану технологиясында осындай бірнеше этаптардан тұратын нәрселерді қарастырамыз, циклдарды қарастырамыз. Бұл бізге табиғатты толығымен тиімді пайдалануға, қалдықтармен жұмыс жасауға үлкен көмек береді. Енді қалдықсыз технология деп айтамыз. Қалдықсыз технология жалпы өте аз болады. Барлық технология қалдықпен кездеседі қазіргі уақытта, иә. Соны енді аз қалдықты технологияға және осыны қалдықсыз технологияға айналдыру қазіргі уақыттағы өзекті мәселелердің бірі. Қалдықсыз технология бұл адам қажеттілігін қанағаттандыру бағытында табиғи ресурстарды тиімді пайдалану және ластануға тыйым салу үшін барлық білімімізді әдістер мен тәсілдерді практикалық тұрғыдан пайдалану.
қалдықсыз технология теориясы табиғатты тиімді пайдаланудың негізгі екі заңын негіздеуге екі алғышартты туғыздырады. Бұл бірінші бастапқы табиғи ресурстар әр пайдаланылған өнім үшін бір рет өндірілу керек. Жасалған өнім пайдаланылғаннан кейін жаңа өндірістің бастапқы өніміне оңай айналуы керек. Бұл тек өндірістік процесс қана емес, бұл ұғым ұйымның ұзақ мерзімді қызметімен сипатталады. Бірнеше рет пайдалану мүмкіндігі, жөндеуге оңайлығы, өндірістік циклге қайтаруды оңай ететін және пайдаланудан кейін зиянсыз формаға оңай ауысатындығымен сипатталатын соңғы өнімге де қатысты. Не мынау біздер қалдықсыз технология дейміз, мысты енді қайтадан өңдеу арқылы, иә, қайтадан осындай сымдарды алуымызға болады, қайтадан өңдеу арқылы. Немесе мынау кеше де айтып кеттік, иә, рециклинг әдісін осы Германияда іске қосылған машина өңдеу BMW компаниясы мысалында қарастырдық. Олар осындай металдарды қайтадан машина жасауға пайдаланатын болады. Жасыл экономика бұл табиғи ресурстар тиімді пайдалану есебінен қоғамның әл ауқатын сақтауға бағытталған, сондай ақ түпкілікті пайдалану өнімдерін өндірістік циклге қайтаруды қамтамасыз ететін экономика. Бірінші кезекте жасыл экономика қазіргі уақытта сарқылуға ұшыраған ресурстарды пайдалы қазбалар, бұған мұнай, газ және тағы басқалар үнемді тұтынуға және сарқылмайтын ресурстарды ұтымды пайдалануға бағытталған. Жасыл экономика ұғымы алғаш рет 1989 жылы Ұлыбританияда айналымға енгізілді. Жасыл экономика табиғат қорларын ұтымды пайдалану және оларды сақтау, қалпына келтіруді жолға қойған жағдайда қоғамның тұрақты әлеуметтік экономикалық дамуын қамтамасыз етуге бағытталады. Енді жасыл экономиканың негізгі сегменттері қандай? Иә, энергияның генерациясы, энергияны сақтау, энергиялық инфрақұрылым, энергияны тиімді пайдалану және оларды тасымалдау деген бірнеше циклдан тұрады. Жерде энергияның генерациясында бұл жел, су, күн, биоотынды, геотермальды энергияны және тағы басқа энергияларды қолданамыз. Бұнда негізгі басты керек нәрсе су. Міне, суды жаңағы тазарту, суды сақтау, ауыз суды тазарту, міне осындай ағынды суды тазарту, ағынды суды, міне осындай көптеген процесстер жүреді. Енді энергияны сақтау, бұнда отынның элементтері, аккумуляторды жақсарту және гибридті жүйелер, бұнда ауаны сақтау мәселелері жүреді, иә, бұнда тазарту, шығарылып жатқан шығарындыларды бақылауға алу, мониторинг жүргізу және компенсация деп айтамыз, адекватты компенсациялар және сауданың сәйкестігін қарастырады. Сосын энергетикалық инфраструктура, бұнда басқару және беру материалдар, бұнда бірнеше материалдар, нано материалдар, биоматериалдар, химиялық материалдар және тағы басқа материалдар қолданылады. Энергияның тиімділігі, бұнда енді жарық, шөлмекті қолдануға болады, иә, шөлмек пен жарықтандыру ғой, жаңағы алып тұрған біздің орнымыздың жарықтандырылуы, иә, ол көбісіне бұнда әйнек арқылы қолданылады, бұнда өндірісте. Сосын көбісінде соны жетілдіру мәселесі, мониторинг жүргізу және ақылды өндіріс. Сосын көбісіне мына сол ақылды өндіріске үлкен мән берілу керек деп есептейді. Содан кейін тасымалдау, мынау өндірісті логистика құрылымы, отынның түрлері, иә, ауыл шаруашылығында енді әртүрлі пестицидтер қандай, табиғи пестицидтерді пайдалану, аквакультурада сондай әртүрлі қандай ластамайтын жағына қарай жүру.
сондықтан оның бәрі ақылды деп аталады. Жасыл экономика теориясы үш аксиомаға негізделген. Бірінші, шектеулі кеңістікке әсер ету аясын шексіз кеңейту мүмкін еместігі. Екінші, шектеулі ресурстар жағдайында шексіз өсіп келе жатқан қажеттіліктерді қанағаттандыруды мүмкін еместігі. Сосын жер бетінде бәрі өзара байланысты деген аксиомаларға негізделеді. Енді бұл жерде жасыл экономикадағы ең керекті қайтарымды нәрселер бұл қалдықты тазарту немесе аз қалдықтан энергияны айтады. Біздер энергияны үнемдейтін лампалар дейді, иә, жарық құрылғыларын, сосын жел энергиясын пайдалану, және қалдықтардан энергия ала білу, күн энергиясын пайдалану және көптеген осындай энергияны аламыз. Жасыл энергия экономиканы дамытуда Германия, Оңтүстік Корея, Жапония мемлекеттері алдыңғы орында. Олар жасылдануды дамыту бойынша оң нәтижелерге қол жеткізіп отыр. Бүгінгі таңда әлемде экологияға қатысты көптеген мәселелер бар. Күн сайын табиғи ресурстар азайып, қоршаған орта ластанып жатыр. Сондықтан азамат үшін жасыл экономикаға көшу міндетті болып отыр. Балама қуат көздерін қолдану, тұрғындардың таза ауыз суды тұтынуы, өндіріс қалдықтарын қысқарту мақсаттарын жүзеге асыру барысында ауқымды жұмыстар бар. Жасыл экономиканың осы заманғы моделі елдің жаңа азық-түлік, сервистік және технологиялық нарықтарға шығуына жәрдемдесуі тиіс. Соңғы жаһандық сын-қатерлерге жасыл және инклюзивті экономика модельдеріне дер кезінде ден қоя отырып, әлеуметтік жіктелуді төмендетіп, әлеуметтік әл-ауқатты арттырып қана қоймай, елдің саяси тұрақтылығын қамтамасыз етуге қабілетті. Міне бұл біздің күн энергиясын тиімді пайдалануымыз. Осындай панельдерді қолдану арқылы біздер энергия ала аламыз. Жасыл энергияның дамуындағы жеті бағытты деп айтамыз. Бірінші бағыт бұл қалпына келетін энергия көздерін енгізу, пайдалы қазбаларды болашақта сақтау туралы сұраққа да үлкен назар аударылуда. Біздің мемлекетіміз барлығына қомақты табиғи ресурстарға бай деп танылады. Танылды. Мұнай мен газ бүкіл әлемде ең маңызды энергетикалық ресурс деп саналады, алайда олардың қорлары бір уақытта сарқылады, яғни адам өмір сүру үшін жаңа ресурстарды іздеу қажет. Жаңа ресурстар бұл жаңағы жел энергиясы, күн энергиясы, батареялар әртүрлі күннен алынатын, биоэнергия, және қандай көптеген энергиялар бар, энергияны алу жолдары бар, теңіздің толысу және қайту энергиясы, геотермалды энергия дейді бірнеше де, бірақ кейбір мемлекеттерге ол қол жетімді, кейбір мемлекеттерге қол жетімсіз. Сондықтан да міне осындай энергияны. Екінші бағыт бұл тұрмыс коммуникалық, тұрмыс коммуникалық дейміз, шаруашылықтың энергиялық тиімділігі. Қалалық тұрмыс үй қорының басым бөлігі посткеңестік заманға салынғанына қарамастан көптеген тұрмыс кешендер тиімсіз жылу сақтау конструкцияларымен, жылумен қамтитын жүйелермен жабдықталған. Бұл жылудың айтарлықтай жоғалуына алып келеді деп саналады. Мынау Европаның бір еліндегі осындай тұрақты дамуды қолға алған қаланың келбеті. Міне мұнда биогазбен биогаздан жылу алатын үйдің сызбасы, схемасы, биогаз қалай пайдаланылады, қайдан түседі энергия және қалай оны жылу ретінде толық пайдалана алады. Үшінші бағыт ауыл шаруашылығындағы шектеулі егіншілік. Бірінші кезекте бұл бағыт синтетикалық тыңайтқыш өнімдерінен, әртүрлі жемшөп қоспаларынан бас тартуды көздейді. Бұл жерде өнімділікті мәдени өсімдіктердің өсуін қамтамасыз ететін органикалық тыңайтқыштар пайдалану туралы сөз қозғалады. Ауыл шаруашылығын жасылдандыру табиғи ресурстарға зиян келтірмей тұрғындарды азық түлікпен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Бұнда жалпы пестицидтерден басқа жаңа суды үнемді пайдалану мақсатында тамшылап суару деген әдісті қолданылады. Міне тамшылап суарудың кішкене нелері, сіздерге алдарыңыздан тамшылап суарып жатқан егістік
алқабы. Не тамшылап суарудың әдісіне теплица да қалай пайдаланады, не осының бәрі жасыл экономикаға жатады. Төртінші бағыт қалдықтарды басқару жүйесін жетілдіру. Қалдықтар басқару мәселесі соңғы кезде әйгілі болып жатыр, болып табылады. Бас көшелерді, үйінділерді болып жатқан жағдайдың бақылаусыздығын жиі кездестіретін болдық. Қалыптасқан жағдайға байланысты қалдықтарды өндіріс кезеңінің қайта өңделген өнім ретінде қолдану ұсынылды. Мысалға Алматыда іске қосылған қатты тұрмыстық қалдықтарды кешенді өңдеу және баламалы отын алу энергиялары технологиялары пайдаланылды. Мынау бізде қоқысты осындай жерде сақтайды және осындай орындарда өңдеп отын ретінде кішкене қалыпқа келтіріп пайдалануға беріледі. Не, бұл енді отын ретінде қайдан сұрыпталуы мәселесі. Бізде өте қиын мәселе Қазақстанда. Ну, сұрыпталу мәселесі. Бізде отынға қоқысқа деген ондай мәдениет жоқ та, қалыптаспаған. Сондықтан болашақта келешекте осындай жас ұрпақтарды тәрбиелеу арқылы иә сіздер мүмкін қол жеткіземіз деп ойлаймыз. Осындай сұрыптап әртүрлі жаңағы бөліктерді банкіні банкіге әртүрлі қағаз қағазға, сүйекті сүйекке деген тамақ қалдықтарын тамақ қалдықтарына, кейін оны басқа да пайдалануға жарайтындай сол айналдыруға ұсыныстар жасап, соны оқушыларға үйрету керекпіз. Не, бесінші бағыт су ресурстарын басқару жүйесін жетілдіру. Су адамзаттың тіршілігі мен экожүйелердің тұтастығын қамтамасыз ететін негізгі табиғи құрамдас болып қалады. Осыған байланысты су ресурстарын тиімді пайдалану көлемді мәселеге айналды. Міне, одан кейін міне қалай тазарту процестері, суды қайтадан өңдеу процестерін жүріп жатыр. Алтыншы бағыт таза көлікті дамыту. Қазақстандағы тасымалдау көбісіне дизель бензинмен іске асады. Бірінші кезекте бұл жылыжайлық газдардың шығарындыларының көбеюіне соқтырады. Сондықтан да қазіргі уақытта әртүрлі машиналардың түрлерін немесе қалада троллейбус немесе трамвай секілді немесе метро секілді осындай бағыттарды, көліктерді, таза көлікті дамыту алдыңғы орынға қою керек деп саналады. Бұл енді ауаның таза болуы үшін. Не, бұл да міне бір бағыт, трамвайдың бір түрі, әртүрлі дизайнмен шығаруға болады. Міне осындай. Жетінші бағыт бұл экожүйелерді сақтау және тиімді басқару. Бұл салада әрекет негізінен біздің еліміздің қайталанбас табиғи байлықтарын сақтауға негізделген. Яғни орман алқаптарына ұқыпты қарау, экожүйені сақтау, сол бағытта өлі ағаштардың орнына осындай орман алқаптарында ағаштар отырғызу, немесе парктер желісін дамыту, саябақтар желісін. Көп деген осындай атқаратын шаруалар бар. Жасыл экономикада табысты және жұмыс бастылықтың өсуі көміртегі мен зиянды заттардың қоршаған ортаға тасталуын азайтатын, энергия мен ресурстардың пайдаланылуын тиімді арттыратын, биоалуантүрлілік пен экожүйелік қызметтердің жоғалуына жол бермейтін мемлекеттік және жеке инвестициялық тарту саясатының көмегімен жүзеге асырылады. Ол инвестицияларды мақсаттық мемлекеттік шығындар, реттеулерді өзгерту және саясат саласындағы реформалар арқылы жинақтап қолдап отыру керек. Мұндай даму жолы табиғи капиталды қоғамдық игіліктердің көзі ретінде, әсіресе халықтың келешекте өмір сүретін бөлігінің табыс көзі ретінде сақтап, көбейтіп, қайта қалпына келтіріп отыруы тиіс. Жасыл экономиканың негізгі секторлары мен мақсаттарының жіктемесінде мынадай секторлар бар. Ауыл шаруашылығы, ғимараттарды жылыту және жарықтандыру, энергиямен қамтамасыз ету, балық шаруашылығы, орман шаруашылығы, өнеркәсіп деп айтамыз. Енді
бірнеше осыған байланысты мақсаттар да бар. Енді ауыл шаруашылығында рацион калориясын арттыру деген мәселе бар. Одан кейін ғимараттарды жылытуда энергия тұтыну мен қалдықтардың деңгейіне қол жеткізу мақсатында энергия тиімділікті арттыру деген проблема бар, мәселе бар. Энергиямен қамтамасыз етуде қандай мәселе? Энергия, электр энергиясын көміртегі шығарудың төменгі деңгейлі генерациясы 2020 жылға қарай қоршаған ортаға көміртегі шығарылуының төменгі деңгейлі энергетикалық нарығын қалыптастыру деген мәселелер болған. Қазіргі уақытта міне 2022 жыл, көптеген мәселелер әлі де толық шешімін тапқан жоқ. Оған бірнеше жағдай әсер етіп тұр. Пандемия да әсер етіп қалып тұр. Міне осындай мәселелер бар. Балық шаруашылығы, бұл су кемелерін эксплуатациядан шығару, еңбек ресурстарын қайта бағыттау, одан кейін міне азайту, балық аулауды, иә, орман шаруашылығында көшеттерді отырғызуды ұлғайту деген мәселе бар. Өнеркәсіпте энерготиімділікті арттыру дейді. Транспортта қандай мәселелер? Транспорттағы мақсат бұл энерготиімділікті арттыру, қоғамдық транспорттарды пайдалануды арттыру. Яғни жеке көлік емес, қоғамдық транспортпен жүруді арттыру. Сосын қалдықтарды көмуді 70%-ға азайту. Қалдықтарды біздерде көміп тастайды ғой. Сондықтан қатты тұрмыстық қалдықтардың басқа жолдарын қарастыру арқылы жер астына көмуді азайту немесе мүлде болдырмау. Судың саласында суды пайдалануды мысалға қандай суды пайдаланудың үлес көрсеткіштерін азайтып отыру керек. Сосын энергетикалық секторда міндетті түрде экологиялық әсерді азайту және қауіпсіздікті арттыру мәселелері алға қойылған. Енді баламалы энергия түрлерінің жағымсыз әсерлерін есепке алу қажет. Мысалы атап айтқанда жел генераторларының жылдам айналатын қалақтарынан және немесе күн электр станциялары айналарындағы шоғырланған күн сәулесінен болатын құстар өлімін алайық. Өкінішке орай бұқаралық ақпарат құралдары аталған экологиялық таза жел генераторларын өндіру үшін бір жерлерде шахта мен рудниктер қазылып, олардан руда алынып, алынған рудадан металлургия заводтарындағы жоғары технологиялық таза экологиялық энергия көздерін өндіруге қажетті металдар жасалатындығы туралы үнемдейді. Бұл процестердің барлығы сөзсіз қоршаған ортаға төгілетін зиянды қалдықтар мен шығарындыларды өндіруге алып келіп соқтырады. Және бір жерде таза жел генераторы орнатса, басқа жерде қоршаған ортаға жағымсыз әсер болды деген сөз. Сонымен қатар бұл генераторлар жоғарғы технологиялық өнім болғандықтан көптеген жерлерде өндірілмейді. Мысалы, Қазақстанға мыңдаған километрден әкеледі, сондықтан олардың құны екі есе жоғары болады. Және тасымалдау кезінде жылыжайлық газдардың шығарылуы да мүмкін деген ықтимал бар. Қарапайым ғана мысалдан өздеріңіз көріп отырғандай толық таза экологиялық немесе бейтарап технология деген болмайды. Оның барлық қоршаған ортаға бәрібір әсер етеді. Жасыл экономика ұстанымдары белгілі бір технологияны өнім мен қондырғыны пайдалану циклының барлық кезеңдеріндегі осындай әсерлерді кешенді түрде жан-жақты бағалауды қажет етеді, талап етеді. Яғни табиғат пен экономикаға тиетін әсерлердің барлығын өнімді өндіру кезеңінен бастап оны пайдаланып болғаннан кейінгі жою кезеңіне дейін есепке алу керек. Тіптен осындай толық сараптаманың өзі де осындай технологияны енгізген күнде де еліміздің экономикасы жасыл болып кетеді деп деген кепіл бола алмай, бере алмай. Енді бұл жерде мысалға алатын болсақ, егер жел генераторларымен қатар қоршаған орта үшін зиянды қалдықтар шығарындыларының негізгі көздерінің бірі көмір электр станцияларының қуатын есептеуді жалғастыра берсек, онда сөзсіз электр энергиясын көп шығаратын боламыз. Әйтсе де елдің экономикасы бұдан да жасыл болмайды. Себебі осы әрекет нәтижесінде қоршаған ортаға шығарған улы эмиссиялар азая түспейтіні анық. Сондықтан қорыта келгенде жоғарыда келтірілген мысалда егер баламалы энергетиканы пайдаланумен қатар энергия генерациясының дәстүрлі көздерінен ластаушылар шығарылуы төмендегенде қазба отын көздері арқылы алынатын электр станциясының үлесі азайғанда ол энергия көздерін жағудың тиімділігі
осыған байланысты болады. Сарқылмалы энергияны шығарушылар көмір, мұнай, газ деген сияқты көздерді пайдалану төмендеген кезде ғана экономика жасыл болады. Сондықтан қазіргі уақытта экономиканы жасыл болу үшін біздер үнемі мына қалдықпен күрес болу керек, аз қалдықты технологияға қарай көңіл аудара білуіміз керек. Назар аударғандарыңызға рахмет.